Bugün memleket başısı қанттың бағасы мен тапшылығын шеше алмаған екі министр Бақыт Султанов пен Ербол Қарашөкеевке сөгіс жариялады. Бұған дейін сауда министрі Бақыт Султанов дүкендерде қант тапшылығы жоқ, бағасы да тұрақты деп келген болатын. Ал ауыл шаруашылығы ведомствосының басшысы Ербол Қарашөкеев қант қызылшасын өзгелдерден жеткіземіз. Еуразиялық экономикалық одақ аясында квотаны 350 мың тоннаға дейін ұлғайттық деген еді. Бұрын енгізілген 7 қан зауытының бүгінде 4-теу ғана жұмыс істейді. Алматы және Жамбыл облыстарында тек 3-тен 1 бөлігі ғана жүктелген. Біз импорттық қанға 90% тәуелдіміз. Бұл жерде Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы шешімге сілтеме жасауға болады, бірақ кез келген жағдайда бұл үкіметтің салмақты есебі. Сондықтан мен министрлер Бақыт Султанов пен Ербол Қарашөкеевке сөгіс жариялаймын.